Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – менің қаламым. Бүгінгі сабақта мұғалімнің қолдауымен сөйлеу барысында сілтеу, сұрау есімдіктерін қолдануды үйренесің. Сабағымыздың жаңа сөздерімен танысайық. Түс, қызыл, жасыл, ақ, қара, сары, көк, күлгін. Жаңа сөздерді дауыстап бірге қайталайық. Түс, қызыл, жасыл, ақ, қара, сары, көк, күлгін. Оқушылар, жаңа сөздерді жаттап алайық. Енді есте сақтау айдарына кезек берейік. Сілтеу және сұрау есімдіктері. Оқушылар, қазақ тілінде 9 сөз табы бар. Олар зат есім, сын есім, сан есім, есімдік, етістік, үстеу, шылау, еліктеу сөз және одағай. Зат есім, сын есім, сан есім, етістікті біз білеміз. Бүгінгі сабақта есімдікпен танысамыз. Есімдік – есім сөздердің орнына жүретін сөз табы. Есім сөздерге зат есім, сын есім, сан есім жатады. Есімдікті орын басар сөз табы деп те атайды. Есімдіктің мынадай түрлері бар. Жіктеу есімдігі, сілтеу есімдігі, сұрау есімдігі, жалпылау есімдігі, өздік есімдік, белгісіздік есімдік және болымсыздық есімдік. Ал біз сендермен сілтеу және сұрау есімдіктерін толығырақ өтетін боламыз. Сілтеу есімдігі. Сілтеу, меңзеу, нұсқау мақсатында айтылады. Олар: ол, осы, сол, бұл, анау, мынау, осынау. Сұрау есімдіктері. Қазақ тіліндегі барлық сұрақ сұрау есімдігіне жатады. Мысалы, кім, не, қандай, неше, қайтты, қалай. Оқушылар, есімдікті, соның ішінде сілтеу, сұрау есімдіктерін есте сақтаймыз. Оқушылар, енді тақырыпты тереңірек түсіну үшін бірнеше тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма. Заттардың түсін анықта. Сілтеу есімдіктерін тап. Экранда көрсетілген түстерді анықтаймыз, және қандай сілтеу есімдіктері кездеседі. Анықтаймыз. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Бұл қызыл дәптер. Бұл қара қарындаш. Мынау ақ өшіргіш. Бұл күлгін қалам. Мынау сары қалам сауыт. Мынау көк кітап. Осы жасыл ұштағыш. Осы қызыл сөмке. Оқушылар, бұл сөйлемдерде бұл, бұл, мынау, бұл, мынау, мынау, осы, осы деген сілтеу есімдіктері кездеседі.
тапсырманы дұрыс орындадыңдар деген ойдамын. Келесі. Мәтінді оқы, сұрақтарға жауап бер. Мәтінді менімен бірге дауыстап оқимыз. Менің үйім дүкеннің жанында. Мен дүкенге барамын. Дүкеннен көк қалам, жасыл дәптер, ақ өшіргіш сатып аламын. Менің ұштағышымның түсі қара. Маған күлгін қалам ұнайды. Мен оны досыма беремін. Оқушылар, мәтін бойынша сұрақтарға жауап берейік. Сұрақтар. Үйіңнің жанында не бар? Дүкеннен не аласың? Сенде әдемі қалам бар ма? Тапсырманы орындап болсақ, жауабын бірге тексерейік. Үйімнің жанында дүкен бар. Дүкеннен көк қалам, жасыл дәптер, ақ өшіргіш сатып аламын. Менің әдемі қаламым бар. Қаламымның түсі күлгін. Сұрақтарға дұрыс жауап бердіңдер деген ойдамын. Енді келесі тапсырманы орындайық. Сүреттің орнына қажетті сөзді қойып жаз. Экранда көрсетілген сүреттің атауын және түсін анықтаймыз. Тапсырманы орындап болсақ, жауабын тексерейік. Гүлсаяның жасыл дәптері бар. Ернұрдың сары қарындашы бар. Мен дүкеннен күлгін қалам сатып аламын. Оның ақ өшіргіші бар. Менің жасыл сөмкем бар. Оқушылар, тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Келесі. Берілген сұрау есімдіктерімен сұраулы сөйлем құрастыр және оған жауап бер. Сұрау есімдіктері: кім, қандай, не, неше, не істеді. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Дүкеннен оқу құралдарын кім сатып алды? Әнел дүкеннен оқу құралдарын сатып алды. Екінші сұрақ. Сенің қандай қаламың бар? Менің күлгін қаламым бар. Үшінші сұрақ. Сен дүкеннен не сатып аласың? Мен дүкеннен қалам, қарындаш, дәптер сатып аламын. Төртінші сұрақ. Сенде неше қалам бар? Менде 5 қалам бар. Бесінші сұрақ. Әнел үзілісте не істеді? Әнел үзілісте мектептің жанында ойнады. Жақсы оқушылар, тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Сілтеу есімдіктері мен сұрау есімдіктерін бөліп жаз. Оқушылар, бірінші бағанға сілтеу есімдіктерін, екінші бағанға сұрау есімдіктерін жазамыз. Есімдіктерді бір рет оқып шығайық. Сол, кім, неше, осы, қандай, мынау, осынау, не, не істеді. Жоғарыда айтылған ережені еске түсіреміз. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Сілтеу есімдігі.
сол, осы, мынау, осынау. Сұрау есімдігі. Кім, неше, қандай, не, не істеді. Жақсы оқушылар, есімдіктерді дұрыс ажыраттыңдар деген ойдамын. Осымен сабағымызды қорытындылаймыз. Бүгінгі сабақта мұғалімнің қолдауымен сөйлеу барысында сілтеу, сұрау есімдіктерін қолдануды үйрендім. Бүгінгі сабақтан алған білімдеріңді қайталап, жаңа сөздерді жаттап алыңдар. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңдар!